Досымжан Таңатаров, әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік дарын сыйлығының лауреаты. Менің атанам және өзім туып өскен жеріміз, сол Қазақтың бір әдемі, шырайлы мекені, жері, Жамбыл облысы, қазіргі Тұрар Рысқұлов ауданы, Құмарық ауылы. Сөз жоқ, әркім үшін өзінің туып өскен жері, оның әрбір тасы, тұрған жері, аққан суы ыстық. Маған да тура сол жер ыстық. Туған жерім өзіме қандай ыстық болатын болса, атанам да мен үшін ең қымбатты кісілер. Бергісін айтқанда Таңатардан тараған Айнабек пен Қарпық, сол Айнабектен менің әкем Қарпық байдан Серік пен Достық ағамыз дүниеге келген. Айнабек атамыз өте зерек, өнерпаз. Сол өлкенің уағындағы елдің аузына іліккен, сондай еті тірі, жүрген ортасына сыйлы кісі болған. Ал Ақырапбай атамыз бір тоқа көп сөйлемейтін, шаруаның өте қарулы, ағасына қамқоршы сондай кісі болған. Енді біздің тарауымыз да тура солай, сол Ақырапбай атамыздан батырлар, спортқа бейім кісілер тарап жатыр, ал Айнабектен, яғни менің Қарпық әкемнен, сол мәдени жағына, ағарту жағына, медицина жағына қарай ұлғыздары бейім, яғни осы бір салада. Айнабек ұлы Қарпық, Аллаға шүкір, қазір 80-нен асты, сол әулеттің үлкені сол кісі. Анам Тоқпайқызы Тәшкіл 20 жылдан асты дүние салып, ертерек науқастанып дүниеден өтіп кетті. Жалпы атанам үшін сөз алатын болсам, ол кісілердің бізді жеткізу жолындағы еңбегі, көрген қиыншылықтары, қазір ойлап отырсам, шынында үлкен екен. Өйткені атаңның қадірін балалы болғанда білесің дейді. Анам да әкем де ерте атанасынан жетім қалған кісілер. Тіпті менің анам әке шешесінде көрмеген, өте ол кезде де кіші болған, ол кісіні жеткізген өзінің алдындағы ағасы мен әпкесі болды. Ал әкемнің өзі де әкесін еміс-еміс қана білет, ол кездің өзінде бір ес білер білмес шағында. Ерте атанам бір-бірін ерте тауып, ерте қосылды. 17-18 жастарында анамыз, 20 жасқа жетер-жетпесінде әкеміз екеуі қол ұстасып, бірге қиыншылықты да, жоқшылықты да, баршылықты да көрді. Екеуі қосылып шаңырақ құрғанның күйінде әкемнің анасы Жамалы әжеміз дүние салған. Менің әкемнің кейде айтатын ол, екі тас жетім қосылып, сені жетсендерді жеткізу жолында өмір сүрдік деді. Атанам, анам жалпы қолына қағаз, қалам алып, жазу-жазып оқымаса да, жалпы даланың тіршілігімен, даланың заңымен ерте есейіп, өте зерек болған кісі. Оған бір мысалдарды айтуға болатын шығар. Менің үлкен ағам Берік Алматыдағы үлкен оқу орнына түсіп, сол оқу орнын оқып жатқан кезде артынан іздеп, мен ол кезде есімде, сол 5-6 жастағы баламын, ертіп бірге барып Алматыға ең алғашқы баруым. Сонда сол кісілердің үйінде 3 күн қонақта болдық. Ол кісілер үлкен мұғалім, профессор, бір үлкен оқу орнының деканы еді, мүмкін бір кафедраның меңгерушісі еді, сондай қызметті өтесін. Танымалы, оқыған кісінің үйінде қонақта болдық, бір күн сол кісінің үйінде болдық, бір күн жаңа ағамның бөлмесінде. Жалпы бала болған үйім менің қасынан тастамайды, бір күн үйде, бір күн түзде, бір күн көшеде, жалпы 3-4 күн сол кісінің үйінде қонақта болып, содан қайтып кеттік. Сол қайтып ортадан біраз уақыт кеткеннен кейін ағам келіп, шай басында әңгімелесіп отырып, сіз кеткеннен кейін жаңағы мұғалім апайымыз сіз туралы жақсы пікір айтты, жақсы сөздер айтты, сіздің немереден сұрады дейді да, сіздің, сенің анаң мектеп мұғалімі және бір тіл әдебиетінің маманы есімі деп сұрады.
Сонан мен жоқ, менің анам оқымаған, бірақ қағаз қалым қолына тек қана өзінің аты жөнін, фамилиясын ғана жаза алады. Ажал бұлай әріп танып оқымаған кісі деген кезде орнынан тұрып кетті дейді. Мүмкін емес деп. Біріншіден сол әулеттің жалғыз ұлы болды менің әкем. Үлкені одан кейін інісінен тараған жаңағы өзінің інілерінің барлығы соның аузына қарап отқаннан кейін де болады. Сол әулеттегі үлкен сыйлы кісі болғаннан кейін анам сол әкемді керемет құрметтейтін. Өмірі алдына шығып сөйлемейтін. Бізді де тәрбиелеу бағытында балам әкең ренжіп қалады. Әкең ренжиді, әкең естімесін, әкең айтып қойма деген секілді өте бір әкемізге сондай бір бізге ой қалыптастырды. Әкеңе деген жаманшылығыңды, кемкетігіңді, жоқшылығыңды, қиыншылығыңды көрсетпе. Азамат болып өс деген секілді дүниелер өткен барлық менің аға әпкелерім барлығы сондай жағдайда өсті. Жалпы сол анамның дала заңымен, дала өмірімен, жалпы күнделікті тіршілікте өте зерек, сонан кейін құймақұлақ, аңыз әңгімелерді мынау елдің аузындағы жиын отырыстардағы айтқан бір-екі шумақ өлеңдерді бір айтылғанда бірнеше жырды мысалы бір тыңдағанда 20-30 пайызын, екі тыңдағанда 60-70 пайызын жырды жатқа айтып отыратын кісі болды. Және мені де солай қып тәрбиелейтін, апаларды тыңда, аталарыңды тыңда, үлкендердің әңгімесін тыңда, солардан алатын нәрсе көп деп. Жүген ортасында мүмкін үйдің кенжесі болғаннан кейін, мүмкін өнерге жақын болғаннан кейін бекен сол уақыттан бастап мен еш уақытта қасынан анам тастаған емес. Міне менің анам көз алдымда сондай кейіпте, сондай бейнеде, сондай көрікті, сондай өткір, сондай кішіпейіл, сондай қамқоршы, сол ауылдағы сондай аз жасында, енді 52 жасында дүниеден өтіп кетті өкінішке орай. Сол жасының өзінде сондай құрметке ие болды. Кішкене науқастанып, жалпы мені дүниеге алып келгеннен кейін анам кішкене науқастанып қалды. Өйткені мен дүниеге алып келетін уақытта кішкене қатты қиналыңқыраған. Қиналыңқыраған екенін оны менің алдымдағы ағаларым айтты. Аллаға шүкір сол анамыздан тараған 4 ұл, 3 қызбыз. Мен соның кенжесімін. Енді бұл кісілер бірге есейді, бірге өмір сүрді, бірге қиыншылықты көрді, мал бақты. Малдың енді былайша айтқанда бар күш-қуатын осы малға жұмсады. Содан кейінде бұлар менің ата-анамның біздегі бірінші қойған мақсат талабы бізді оқыту болды. Сонда бар арман мақсатымыз осы балаларым оқыса екен. Осы қыздарым ел қатарлы, елдің жаңағы оқыған елдің ортасында болса екен. Біз секілді шаруаның, біз секілді қара жұмыстың деңгейінде қалмай, алға ұмтылса екен деген мақсатпен біздің барлығымызды әртүрлі бағытта, яғни қыздарымызды медицина саласына, болмаса педагогика саласына, ұлдары мен қыздарының барлығымызды осы бір салаларға тәрбиелеп өткізді, жеткізді, оқытты. Ешкімнен кем қылмады, барлығын керекті тәлім тәрбиесін берді. Жалпы қазақ айтады, ұшқанда ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді. Кішкентайыңнан бойыңа сіңген нәрсе, бұл бір басыңа түскен қиыншылық кезінде де, бір жақсы бір жетістіктерге жетіп, марқайып жүретін елдің аузына көрінетін кезде де, ол сенің негізгі алған тәлім тәрбиең бермей қоймайды. Яғни менің ата-анам кішіпейілділік болуға, үлкенді құрметтеуге, үлкеннің алдынан кесіп өтпеуге, артық сөз айтпауға үйретті. Мен Аллаға шүкір қазір 80-ден асқан әкем, бір жетістікке жетсем, бір жақсы күйде болсам, жақсы бір жағдайларға түссем, бірінші менің көңіліме ата-анам түседі. Әттең осыны менің анам көргенде ғой. Болмаса менің әкем оны естісе қуанады. Менің әкем осыны біреулерден көрсе, болмаса телеарнадан көрсе, біреулер арқылы естісе, ол сыртқа шығармауы мүмкін, бірақ іштей қуанады. Енді үйде анамыз әкемісіз дастархан басына отырғызбайтын, әкемісіз дастын жаңа асқа қол салдырмайтын деген секілді кішкентай ғана болмайтын дүниелер, бірақ жалпы қазір мен ұл қызымды өсіру мақсатында сол көрген бұрынғы нәрселерімді, ата-анамнан көрген дүниелерді
солар арқылы, есіме түсіру арқылы мен соларға тәлім тәрбие беріп отырмын. Онда сабақтан кейде дұрыс баға алмай келсек, мен мынауыңды бұл жолы әкең айтпай қой. Сен түзеуге тырыс, дейді. Мен сол үшін, ол үшін мен оны білсе де менің әкем еш уақытта ұрсып, зекіп, мені бір ұрған, қаққан кезі болмаған. Оның әкемнен ондай нәрсені көрмеген, керісінше, анам шыбықпен сабайды, оқтауымен ұрады, қолында жаңағы бір қасық вилкасын лақтырып жіберіп ұрсып, ренжіп жатса да, маған оның бәрі бал секілді. Соның бәрі қазір қарап отырсам, сол керісінше сол нәрселерді маған анама жақындатады екен да, сол арқылы ана мен баланың ортасындағы тәрбие бөлек екен де. Ал әкенікі соның бәрін бақылап, үстінен, сыртынан қақпайлап, қарайлап, жүріс тұрысымен, қасқабағымен істеген қимылымен ғана әке бағыт-бағдар беріп тәрбиелеп отырады. Ал негізгі жұмыстың бәрін, негізгі тәрбиенің барлығын айналысатын негізгі ана. Осыны қазір ойлап отырып кейде сол біз ата-аналарымыз секілді кейінгі ұл мен қызымызға тәрбие бере аламыз ба деген сөз жоқ, ар жағымда үлкен дүниелер жатады. Сөз жоқ, мен кешегі көргенімді, түйгенімді сол кісілерге, сол мен қызына жеткізуге тырысам. Өкініштісі сол қасыңда өсіп келе жатқан балаларың мен қыздарыңа лаңыз әңгімелерсін, жырдастандарын айтып отыратын анаңның болмағаны өкінішті. Өкініштісі әкеңнің қартайып бара жатқаны, жыл сайын күш қуатының азайып, кейбір жағдайларды ұмытып бара жатқандығы жүректі ауыртады. Сондықтан менің түсінгенім, ата-анаңның барында қолыңнан не келеді, не істей аласың, қандай сый құрмет жасай аласың, қандай сыйлық бере аласың, барында бағасына жету. Менің түсінгенім осы. Жалпы менің өнерпаз болуыма бірінші ықпал тигізген сол әкем мен шешем. Әу деп отырған отырысында бір жиынды өзіне қарататын, әу деп ән айтатын. Өмірі жиын тойдан, жаңа той думаннан, ағайынның басы қосылған ортадан мен еш уақытта тастамайды. Маған өлең айтқызады, менің өлең айтып отырсам жаңа марқаят, мақтайды. Жақсы сөз сөйлетуге тырысатын, жақсы ән айтып қызуға тырысатын. Есейіп, азамат болып, өзімді өзім танып, осы бір өнер жолында азын аулақ жетістікке жеткеннен кейін сол ата-анамның тағы да артыма қарап ақылды екен, ата-анамның мен ойлағаннан да өте биік зерек екеніне тағы да көзім жетті. Шынында біз секілді осындай төрт ұлды, үш қызды ешкімнен кем ұмай, ата-ана ретінде дұрыс тәрбиесін беріп, дұрыс білімін қолына дипломын ұстатып, үлкен жолға аттандырып, яғни үлкен бөлек-бөлек жанұя қып, шаңырақ құруға мүмкіндік беріп, жеткізген ата-анамыз секілді, біз де ертең ұл қыздарымызды жеткізе аламыз ба? Деген ар жақта үлкен ой тұрады. Ну, әрине, біз сол үшін еңбек етеміз, бала ұлдарымыз мен қыздарымыз үшін қызмет ететініміз ол. Айтпаса да белгілі, бірақ дей тұра барында ата-анамыздың қадір қасиетіне жете білейік. Өйткені уақыт санап біз есейгенімен ол кісілер қартайып бара жатыр. Көз алдыңда, былайша айтқанда, шөгіп бара жатыр. Көз алдыңда көп нәрселерді ұмытып жатыр. Көп келбетіндегі жаңа өткір жанарлары күш қуаты әлсіреп бара жатыр. Осыны көргенде әттең деп қаласың, бірақ енді ол өмір, сондықтан ата-аналарымыз аман болсын. Барында қадір қасиетіне жетіп, сол кісілерді қуантып жүрейік.